Сол эфирден шығып, бір жақсы бір досым бар, әйтеуір ше, всегда араласып жүретін бір қатысушы жігіт, есімін атамай ақ қояйын енді. Біраз сырластық енді екеуміз, кәдімгідей сырластық, көп әңгіме айттық деген сияқты ғой. Сол интрига, интрига болып қалсын. Ешкімге үгіттеп жүрген жоқпын мен. Түсіндіңдер ма? Білеміз бәріміз. Қоса береді. Соны айтады. Қоспаймыз, иә, болды. Как будто мен ғашық сияқты бір өздері мачо сезінеді, шыны керек болса, мачо сезінеді. Болды, амандасып. Атын айтасың ба? Бәрі жақсы болды, амандасып. Атынан түсіп, бүгін аттың аяғы сынған кезіп келеді. Ей, құрып. Көп тартып жүрді ғой досым. Ассалаумағалейкум, ағайын, бауырлар, қалайсыздар? Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Иә, сторис қазір салып жатырық. Кеше тойлатып қойдық енді, кеш жатып қалып, сағат 11 емес, 10:30-да тұрдық. Содан ары бері шықтық та, машинаға отырып, в общем, пробкамен келіп, сонымен қол тимей мына жаққа келіп, ары бері киініп әйтеуір үлгердік. Содан сторис солай болмай қалды. А так той кеше керемет болды, өте керемет болды, күшті болды. Хадиша маған бүгін подарок алып келіпті. Не подарок екенін білмеймін. Хадиша, ойбай, Хадиша. Жүре ма Инстаграм? Хадиша сенен батыртып алады ау, походу. Диана, не салып жіберейін ба деп жатырсың? Видео. Көрсетші енді, жынды ма? Мыналардың бәрі біртүрлі. Айдана, қалай туған күн, ей, тойдан кейін қалай, нормально өте? Молодец, күшті, күшті деп жатыр бәрі сені. Жардың кеше. Потолок. Жаман. Маған де жаман. В общем, осылай. Қыздарымыз кішкене болса өзінше болып қалған, короче. Өйткені білесіздер ғой, қай жақта отырған, қосаяқ болса, өзінше болады. В общем, бар ғой, мен мына кімнің фанатымын десеңіздер, мен Бұлбұлдың дауысын қатты ұнатамын. Лично, личный емес, Бұлбұлдың дауысын ғана. Бұлбұл, бір өлең айтып берші, мен оқырмандарым да сенің дауысыңды ұнатсын. Қазір бір минут. Сын шақтарда қалған жоқ жүгім құлап. Ана миымды ашып жатыр, ана гитара бар ғой. Кім, брат? Брат, подожди, брат. 15 секунд, подожди, сейчас будет. Давай. Сын шақтарда қалған жоқ жүгім құлап, жаныма ана сенің жырың қуат. Кеше біздер бал едік, түсінбеппіз, түсіне алмай жүрміз ау. Жумка, саған арналады. Бірақ Там көп мақтау алам сіздерден, что меня мотивирует очень сильно. Сосын статистика да өседі. Странно, да? Значит, людям нравится смотреть, как я делаю домашние